Бәріңе де сәлем, достар. Бұл мен, Еркебұлан KZ. Бүгін біз паркур өтетін боламыз. Қысқаша паркур. Және де подписаться кнопкасын ұмытпаңдар, что мен видеомды үзбей көру үшін, түсіндіңдер ма? Сосын да тағы да бұл видео ұнаса, лайк басыңдар. Осының екінші бөлімін шығарамын, бірақ паркур ұзақ болады ол кезде. Ал біз бастай береміз. Боламыз. Достар, бірінші мен аяқта ше? Мына сундукты замет етіп қалдым, қараңдар. Бір алма алайық, сүт, мынау болды. Достар, бұны не үшін алдым? Что? Жеу үшін. Қоштасақ. Так, паркур, иә, түсінікті ол. Біз онысы паркур. Кнопканы тап, оны есікке қой, аш дейді. Ана есік болып тұр ғой. Кнопка мына жақтан табатын шығармыз. О, кнопка тұр, бірақ біз оны алмаймыз. Может, осы ма? Жоқ. Мына жақта шығар бәлкім. Осы жоқ. Может, мынандай потолок, анау мынау дегендей, мынандай шегіт. Ойбай, қуыс, қуыс, анау. Сундукта шығар. Мынау ма? Мынау ма? Мынау сундук па? Жоқ, ей, сундук емес екен ғой, өлә. Мен бұны сундук деп ойласам. Мен білемін, мынандай столдың арасында или мынандай, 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 мынандай. Тупой. Мына жақта тұр ғой. Опа, деп құлап кетесің ғой. Ей, тоқта, өтейік нормально. Ойбай, не көрінген, Еркебұлан оңай паркурды ойнамай жатсың ба? Мына қара, сундуктың ар жағында сундук тұрған сияқты, иә. Сундуктың ішінде кнопка бар шығар, иә. Логикам бар ғой. Сундуктың ішінде сундук мына. Ғажап. Опа, әрін тұрдым, әрін тұрдым. Опа. Ойбай, құлап қалғаным қалай кетті, ё-моё. Мә керек болса Еркебұлан. Так, опа. Бірдеңе өртеніп жатыр, естіп тұрсыңдар ма ар жақта? Әне мен ана жақта паркурларды көріп жатырмын мен. Так, отырып артқа қозғалайық. Ей! Қалай? Так, тоқта, сүт ішіп, просто мынау не? Жарайды, бұлар кетті, енді. Бә, достар, қалай мына өте алмай жатырмын. Жеңіл паркур болса да. О, отырып қалдым, отырып қалдым. Иә, отырып қалдым. Так, осылай жылжимыз. И резко жүреміз. Ох. О. И құлап қалмасақ болады. Так, мынаны қоямыз. И басамыз, и өтеміз. Так, не деп жазылып тұр бұл жақта? Түсінікті, екінші паркур. Қиын болады дейді. Значит, анау құлап қалған кезде. Ана құлап қалған, мысалға, қараңдар, мына жақтан құлап қаласың ғой. Баспалдақтан шығасың да қайтадан кіресің да қайтадан істейсің. Жарайды. Так. Түсіндім, достар, біз сундукты іздейміз. Бә, бұны жек көремін бар ғой. Лабиринтті кім жақсы көреді, сол комментарийға жазып қоятындар. Атпақшы, достар, ей, тоқта. Потолокты шығар, е? Осындай жерлерге тық қою әбден мүмкін бұла. Бля, есік қаяқтан таппай қалдық қой ішін. Ей. Пустой ғой мынау. Мә, мә, мә. Әкеле қалсын. Достар, бірдеңе айтқым келеді. Біз бірінші паркурды өткен кезде мына сундукты қараңдар, мына жаққа тығып қойыпты біреусін. Жарайды, бұны таптық. Айтпақшы, бұны қаяққа орнатамыз, е? Ей, қаяққа орнатамыз оны? Ей, менде план, достар. Просто сындыру керек есікті. Ойламаңдар, мен жаман не емес. Так. Ей! Е, қалай? Тоқтаңдар. Қалай? Қалай? Вообще мен таптым. Аяғын істемеген ғой деймін, иә? Болды, міне. Міне. Ойбай! Айттым ғой, міне, мынау не үшін керек? Ойбай. Так, шығып алайық. Жаңбыр жауып кетті ғой. Міне, есікті аштым. Өз көздеріммен көрдіңдер. Просто ема. Разгон. Так, үшінші паркур бізде. Мен білетін сияқтымын. Бәй, Еркебұлан, молодецсің ғой. Тоқта. Яғни, былай өте алмаймыз. Так. Боя смело. Ей! Тупой! Надан өте алмай жатырмын ғой мен. Есікті, ей, есікті ашып қояйық. Опа, оп. Разгон аламыз. О, енді былай өтейік. Так, достар, мен енді нем бар еді, секіріп бар ғой, мен ойлағанмын ғой, былайынан өте алатын шығармын деп. Есікті жауып кетейік. Екінші рет келмеспін мен бұған. Опа. Опа. Так, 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 так. Өтіп баратырмыз, асықпаймыз. Аккуратно. Ештеңе жазылып тұрған жоқ па? Жарайды. Енді бізде төртінші паркур, молодец. Отырып жүрсеңдер, достар, болады екен негізі. Бә, достар, мен бұны жеп көремін. Киіп бара жатырмын. Отырып жүру керек сияқты маған. Ойбай, айбай, киіп жатырмын. Ей, инвентарь ашып кеткен емес. Ух, ой, тұру керек. Так, бесінші паркур. А, жаңа біз ана жақтан көрдік қой, достар. Ана бір жасылдың ішінде болдық біз. Көрген шығарсыңдар. Иә. Не қылып біз не? Қайттан өтемін ба? Е, ама. Походу, мынау соққан адам бар ғой, иә? Мына жақтан тазаламаған ба, сондай вообще. Негізінде айтқан ғой деймін. Бәрібір деп. Так, есікті жауды ұмытып кеттік қой, бәсе неғып қайтып келдік дегенсің бе? Жарайды енді, секірейік енді. Осы жолы құлап қалсам білмеймін, Еркебұлан. Қайттық ай үйге. Ей, мен оны аштым ба? Міне, мынаны басқан кезде мынау да ашылады екен. Бәсе. Так, Еркебұлан. Бәй, не істедім мен мынаны? Құрысын ойнамай ақ қоямын ғой деп Майнкрафтты. Болса, ей, әрең шықты ғой мынау. Так, по-любому ашылатын есік қой мынау. Ей, жабыл жей. Так, Еркебұлан, құлама. Құласаң, лоқсың да. Оқ, лоқ емеспін мен енді. Так, ей, тірі қалдым ғой мен. Так, аккуратно, асықпаймыз. Асығу деген бізде вообще жоқ ойында. Так, достар, менде бір ой бар. Потом прямо кетсем ғой болады. А, айбай, айбай. Негізінде чизер болған сияқтымын. Енді, Түсіп бара жатқан несі? Опа, секір дейді. Қаяққа? Көріп алайын ба бір? А, бассейн. Бассейн люблю дегенсің ба? Секіреміз. Түстік. Найс дейсің ғой. Не деді? Жарадың. Не деп тұр, ей? Ей, шықсай. Ой. Финал? Финал ма? Финалға келдік па, не? Бесінші паркурдан бітті ма, не? Баға беру: бірінші орын, екінші орын, үшінші орын. Ну, енді екінші орын деймін мен, өйткені не мынау? Өрт орнатып қойған емес, тупой. Ну, жарайды, ну, молодец енді. Мынау болады енді, хотя бір тырысыпты әйтеуір. Достар, лайк, подписчиктер де мә болып кетсем ба, лайк басып, подписаться кнопкасын басуды ұмытпаңдар. Сау бол, достар. Енді сендер, ой, бетпен сүйін дедім ғой. Достар, сендермен болған бұл мен. Енді видео аяқталды. Сендер, мына адам не үшін келе жатыр? Жарайды, осымен видео аяқталды. Подписаться кнопкасын ұмытпаңдар, бассаңдар, мен каналымды үзбей көретін боласыңдар. То есть мен шыққан видеоларымды үзбей көресіңдер, ішіне кел, сообщение келеді. Сосын да, және де бұл видео ұнаса, лайк басыңдар. Лайк бассаңдар, мен сразу екінші бөлім шығарамын. Ол кезде өте қиындық қылып істейтін болады. Ал